Шымкентте халықаралық отбасы күні аталып өтті. Мақсат мегаполистегі үлгілі отбасыларды дәріптеу. Отбасы шағы мемлекет қоғамның беріктіңгегі. Ұлттың сақталуы салт-дәстүрді тілмен тарихты қадірлеудің бәрі үйден басталады. Сондықтан қоғамның ұйытқысы болған отбасы халықтың әл-ауқатының көрсеткіші болып қала бермек. Осыған орай қаламыздың орталық саябағында өнегелі отбасы сайысы ұйымдастырылды. Алаңға жиналған ата-аналар балалармен көңілді демалыс өткізіп, талантты жастардың өнерін тамашалады. Отанды сүйі отбасынан басталады. Аталмыш шараға қатысушы Мамыркүл Елемес қызы осылай деп пайымдайды. Бұл маңызды күнді немерелерімен таза ауада атап өткен ол, сахнада шырағын сөнбесін әже атты поэзиялық жанрда өлең оқыды. Бізден кейінгі ұрпағымыз осы қазақтың дәстүрін, салтын, отбасының мән-мағынасын түсінсін, отбасының күні деген бүгін күн қазақ үшін үлкен мереке деп ойлаймын. Содан мынау екі менің немерем, тағы да бір екі немерем келеді қазір, Құда қаласа, сол шырағың сөнбесін әже деген поэзиялық сәт бізде. Анау киіз үйді көріп тұрған шығарсындар, соның ішіне от жағып, бұлар бір-бір шумақ өлеңдерін оқиды, үлкендері көбірек оқиды. Ал енді бүкіл қазақ халқының осы қазақ айтады ғой, қазақ еді өнердесе өрлеген, үлкендердің алдын кесіп көрмеген, талай дана, талай батыр шықты ғой, жартылашы киіз үйден бөлме деп, бөлмеден деген мақсатпен сол киіз үйдің құдіретін, соның ішінде небір дана да данышпанда шыққан екенін кейінгі ұрпағыма дәлелдеп көрсету мақсатында жүрмін. Дәл бүгінгі отбасылық байқауға бірінші рет қатысып отырмын, ал енді отбасы және кітап деген 17 жылы болды-ау деймін, по-моему, Абай кітапханасында. Отбасы және кітап деген сол неге сайысқа қатысып, кітап құмар жанның бірі болып, немерелерімен қатысқан жайым бар. Осы немерелерімді осы кейінгі ұрпақ барлық уақытта осы өмірге деген құлшынысы, өнерге деген құлшынысы қалмасын, талмасын деген мақсатта жүрген адаммын. Деген арманым бар, сондай мақсатпен мына екеуін алып келдім, қазір бір-бір шумақ өлең оқып. Өлең айтып берем. Үркен болып өскенде бәрін алып берем. Өнегелі отбасы байқауына 10 отбасы қатысты. Әртүрлі бағытта өнерін ортаға салған жанұя мүшелері қазылар алқасының көңілінен шығуға барынша тырысты. Бірі ән шырқасы, енді бірі би билеп көпшіліктің таңдайын қақтырды. Бұл күнді атап өту отбасылық құндылықтарды нығайту, татулық пен өзара түсіністік, сүйіспеншілік пен сыйластықты арттыруға көмектеседі, дейді ұйымдастырушылар. Бұл сайысқа мәдениет басқармасына қарасты барлық өнер мекемелерінің бірталай жұптары қатысуда. Бұл жерде жүлделі орындар болады. Осы жүлделі орындарға спорт басқармасының қолдауымен арнайы спорт кешеніне сертификат беріледі. Негізі бұл біз екі күн өткіздік. Бірінші шарамыз 12 мамыр күні Арбат алаңында өткен болатын. Және бүгін екінші күні осы тақырыпта орталық саябақта өткізіп отырмыз. Былтырғы жылдан бастап халықаралық отбасылық күні осы жоспарға енгізілді. Биыл екінші жыл тойлануда. Жүлде қорлары бірінші орынға банағы арнайы фитнес клубына бір айлық тегін абонемент, және екінші, үшінші орындарға спорт кешеніне жүзуге бассейнге арналған абонемент беріледі. 10 отбасы бана біздің мәдениет басқармасына қарасты, өзіміздің мәдениет өнерлері ғой банағы, артистеріміз бар, әншілеріміз, солар өздерінің отбасыларымен, бала шағаларымен, апаларымен, немерелерімен бірге қатысады. Индира Езентай, Нұрберік Тұрғын, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.